Well, good afternoon again. Here we are. Қайырлы күн барлықтарыңызға. Алтыншы мастер-классқа қош келдіңіздер. Осыдан кейін тағы бір мастер-классымыз қана қалады. Самұрық қазына қорына үлкен рахметімізді айтқымыз келеді. Біздің әлеуметтік серіктесіміз мастер-класстардың ұйымдастырылуына қолдау көрсетті. Евгений Черешнев келесі мастер-классты жүргізеді. Евгений ол цифрлық және жаңа бизнес бойынша атқару вице-президенті және ол инновациялық киберқауіпсіздік және идентификациялау платформасының авторы және BioLink өзінің қолданушыларының деректерін пайдаланады және осы жеке деректердің бақылауына жауап береді. Сонымен қатар ол TEDx платформасының спикері, оның сол қолында кішігірім биочип бар, ол жердегі әлемдегі бірінші киборгтардың бірі және оның негізгі тақырыбы әлеуметтік желдегі дағдыдан AI, яғни жасанды интеллектпен сингулярлыққа бірлесу. Жұмысымызды бастамас бұрын бір сұрақ қояйын. Не себепті сіз осы бөлмедесіз? Әрине, сіздер осында шақырылдыңыздар, бірақ инновация мен медиаға сіздерде бір қызығушылығыңыз бар дегенді білдіреді. Осында сіз белгілі бір шешім қабылдадыңыз және сізге бұл тақырып қызық. Әрине, одан бұрын сіздің ата-анаңыз кездесті де, сіз туудыңыз, содан кейін уақыт өтті, содан кейін осы жерде сіздің болғаныңыз 3,8 миллиард жыл бұрын біздің әлем ғалам пайда болды. Не себепті мен солай бастадым? Осы жерде ұлы жарылыс болған және плазма бізде әртүрлі изотоптар және басқа да бөлшектерді өзгерте бастады. Жұлдыздар дегеніміз не? Жұлдыздар дегеніміз ол сутегі, жұлдыздар жана бастады, содан кейін гелийге байланысты нәрселер пайда бола бастады, басқа элементтер пайда бастады. Ғаламда бір жерде біз пайда болдық, құс жолы пайда болды, тіршілік пайда болды, бірақ тіршілік мүлдем басқа. Тіршілік жай ғана сөз емес, тіршіліктің әртүрлі түрлері бар. Яғни мен зерттеу кезінде оны үш категорияға бөлдім. Бірінші тіршілік ол бактерия. Бактерияның өте примитивті өмірі және бұл жерде бактерияның ешқандай таңдауы жоқ. Ол хардвер немесе софтверге байланысты, ол туады, ол өзінің кейпін немесе функцияларын өзгерте алмайды. Бактерия ештеңе істей алмайды, бактерияны тек қана бір зиян келтіре алады. Және бактерияның өмір сүруінің себебі де сол. Ол өмірінің ортасында бір дағдарысқа ұшырап, бифида бактерия болмай, өмірін мүлдем өзгертіп жүре алмайды. Яғни бактерияның функциясы өмір бойына алдын ала құрастырылған. Ал біз екінші тіршілікпіз, біз адамбыз. Адамның жағдайы мүлдем бөлек. Біз белгілі бір алдын ала бағдарламаланған, программаланған бір ДНК-мыз бар, яғни әйел адам жүкті болған кезде 9 айдан кейін ол туады, содан кейін ол өскен кезде бірде 74 бойы
бір метр 74 сантиметр болады, көзі көк болады, шашы қара болады, немесе қоңыр болады деген сияқты, ДНК деген сол. Бірақ бұл хардвер, яғни негізі, келбеті, физикалық түр, ал софтвер, яғни бағдарламап, әртүрлі болуы мүмкін. Біреу физиканы жақсы көреді. Кейбіреулері, мысалы, өнерді жақсы көреді. Кейбіреулері тіл, ағылшын тілін үйренгенде, қытай тілін үйренгенге бейім болады. Бұл жерде айтайын дегенім, бір адам бәрінен жақсы бола алмайды. Бұл мүмкін емес. Егер сол әдісті қолданатын болсақ, адамдардың бағдарламаны, программаны пайдалану мүмкіндігі болады. Ол жерде органикалық өмір түрі болмайды. Өйткені белгілі бір уақытта, мысалы, біздің ата-бабамыз болып саналатын маймылдар таяғын тастап, еңбектенуді қойып, сол маймыл түрінде қалды. Мен айтайын деген дельфиндерге қарайықшы, дельфиндерге таза табиғат керек. Өйткені сонар деген бұл су астында бағдар білу үшін қолданатын сезім мүшесі сонар деп аталады. Миллиондаған жылдар бойы қалыптасты. Олардың өміріне ең маңызды, тірі қалуына ең маңызды сезім мүшесі. Миллиондаған жыл соған кеткен екен. Ал біз осындай кемені қысқа түрде жасап шығардық. Бұл бізге бәрібір, егер де бізге бірдеңке қажет болса, кез келген мәселені сындырып, инженерлерді қатыстырып, шешім жасап шығарамыз. Тез уақытта, қысқа уақытта. Бұл жерде жасанды зерде туралы айтатын болсақ, эволюция. Қазір біз өзіміздің тәсіліміздің тұтқыны болдық. Өйткені жасанды зердені жасау арқылы бір метриканы қолданамыз. Олар мен телефонда, немесе Алексада өмір сұраламын, немесе телевизорда, немесе көлікте деп таңдайды. Екіншісі, жасанды зерде интеллект өздері таңдайлады. Олар тек қана бір дауысты тану, суретті тану, немесе қатерлі ісік жасушаларын анықтай білу сияқты нақты бір тапсырманы орындайды. Бірнеше тапсырмаларды орындау қосылатын болса, олар ақылды болады да таңдамай, ешқандай көмексіз бірінші не жасауым керек деп олады. Және уақыт өте келе, кез келген адамзаттан ақылды болып кетеді. Екінші өмір деп атайтын кезеңде, қазіргі кезеңінде біз осындай күрделі өмірді жасап жатырмыз. Жасанды зерде интеллект дегеніміз тек қана машиналардың үйренуі емес. Қазір олар өте таяз, өте ақылды емес. Таяз, тек қана нақты бір кішкентай тапсырманы орындайлады. Өйткені арасында нейрондық байланыстар құрылмаған. Біздің миымыздың арасында, миымыздың бөліктерінің арасында нейрондық байланыста құрылғанның арқасында біз байланысты түсіне аламыз, шешім қабылдай аламыз, бірнеше тапсырманы орындай аламыз. Мен А емес, Б таңдауым керек деген таңдау шешім жасаймыз. Ал егер біз барлық құрылғыларды қоғамда барлық бұлттарды, Facebook, Apple, әртүрлі тыңшылық жасайтын агенттіктердің, ұйымдардың шешімдерін, құрылғыларын бір-біріне байланыстыратын болсақ, тіпті ол да адамның миына жете алмайды. Біздің пайдаланатын құрылғыларымыз
көбінесе энергияны пайдаланады. Кез келген құрылғыны біз қуаттап тұрмыз керек. Мысалы, бір стакан шардоне ішейінші деп ойлаған кезде, демек, мен бір жерге Францияға саяхат жасап, ертең сол жақта болайын деген бір-бірінен ілесіп жатқан шешімдер мен қорытындылар жасаймыз. Биткоин 3-4 жыл бұрын өте бір әйгілі болды ғой, сол кезде өте көп энергия кетеді екен сол биткоинды табуға, биткоинды өңдеуге. Айтайын дегенім, дәл қазір біз миымыздың арқасында басқалардан анағұрлым жоғары тұрмыз. Қысқа уақытта қазір қандай байланыс барын түсінесіз. Мысалы, біз уақыт машинасына отырдық дейік. 12-ші ғасырға, орта ғасырға бардық. Орта ғасырда 4 жасар баланы көрдік. Жаңа туылған нәресте демес, бірақ енді ғана түсінігін қалыптастырып келе жатқан бала. Егер біз ол жерде болмасақ, ол адам орта ғасырда өсіп, тәрбиеленіп, бір дихан бола ма, немесе сол уақыттағы бір мамандықты таңдайды, ерте қайтыс болады, өйткені ешқандай да жағдай мүмкіндіктер жоқ. Бірақ соны біз егер де бізге, біздің заманымызға алып келсек, мектепке, университетке жіберсек, кванттикалық физиканы, математиканы, басқа да пәндерді оқытсақ, әдебиетті, оның миы оған тез бейімделеді. Және сол 12-ші ғасырдағы бала Нобель сыйлығына да оқып шығуы мүмкін, Нобель сыйлығын алатындай деңгейге жетуі мүмкін өзінің миының арқасында. Өйткені, егер бізді біреу мың жылдыққа келешекке алып кететін болса, және мен ол кезде жас болсам, миымым бейімді болса, ол жердегі білімді де алып кете алар едім. Бірақ біз оны әрине істей алмаймыз. Дәл қазір біз басқа жолды таңдаймыз. Біз өзіміздің миымызды, өзіміздің зердемізді дамытудың орнына жасанды зерде, жасанды ми жасап жатырмыз. Бұның тиімділігі, жақсылығы, біз әлде де оған жеткен жоқпыз. Ешқандай жасанды интеллект, жасанды зерде толықтай жоқ. Тек қана машиналардың, құрылғылардың бір бағдарланған әрекеті бар. Германияның бір математик ғалымының кітабында ол заманауи компьютерлардың атасы болып саналады. 1950 жылы Алан Торнинг деген компьютер және зерде интеллект деген кітап жазған. Және интеллект адамның мүмкіндігіне, адамның қабілетіне жете алмайтынын айтып өткен. Ол жерде машина мен зерде, машина мен ми, ақыл деген бір кітабы бар. Сол жерде де көрсеткені, кез келген машина деректі ала алады, деректі өңдей алады, деректі өңдеп нәтиже шығарады. Бұл жерде дерек ретінде кіретін және өңделген дерек ретінде шығатын өнім бар. Дәл осылай жұмыс істейді. Жасанды зерде бірінші дерек, дерек дегеніміз бұл сан болуы мүмкін, ақпарат болуы мүмкін. Содан кейін оны санаттан өткізу немесе сүзгілеу.
орналады. Мысалы, біздің паспортымыздың қаншалықты дұрыс екенін тексеретін, лицензиямызды дұрыс екенін тексеретін, басқа да тексеріс жұмыстарын жүргізетін бір бағдарлануы болуы мүмкін. Google сияқты және IBM сияқты осы саланың көшбасшылары, Apple, Huawei компанияларының айтуынша, олардың өзінің бір сырлары бар. Олар нарыққа өздері ғана білетін бір өнімдер мен шешімдер ұсына алады. Бірақ көпшілігі өте қарапайым. Және қазіргі кезде затты құру салу оңай болып бара жатыр. 2019 жылы ұсынылған робот. Бұл ақымақ не істеп жатыр, неге осылай жүреді деген ой болатын. 10 жыл бұрын бұған ешкім күлмеген, өйткені секіріп басқа да әрекеттерді жасай бастады 19 жылы. Адамдар ертелі кеш қартайып өледі, бірақ роботтар мен құрылғылар уақыт өте келе жақсы болады, одан да мықты болады, қабілетті болады. Мысалы, адам 50 жасында және 10 жылдан кейін не үйренеді? Машиналар өте бейінді. Машиналар ары қарай дамы береді. Джеймс Камеронның фильмінде. Бірақ бұл шынайыққа жанаспайды, өйткені машинаға үйрену қажетті емес, ол үйренемін деп қаламайды. Машина бір технологияның тиімді түрде жасалып жатқан көрсе, соны өзіне қабылдап, қайталайды. Absorb certain type of materials. The machine мысалы, энергия туралы айтатын болсақ, белгілі бір энергия қуат түрін пайдалану бойынша, жанармайды пайдалану бойынша, осыны пайдаланған тиімді деп үйрену мүмкін. Біз өте тез дамып келе жатырмыз қазіргі кезде. Адамзат пен кейбір органдарды өсіруге болады. Осы бөлмедегі адамның көбісі тағы да бір бауырының болғанын қалайды, мысалы. Сол кезде көбірек ішуге болады. Сөйтіп жаңа бауыр өсіріп алуға болады лего конструктор ретінде. Машиналар осы технологияға дәл сол тәсілмен қарастырады. Егер де адамдар жасанды болғысы келсе және жасанды болу үшін бір мүшелерін өсіріп алмастырғысы келсе, машиналар керісінше табиғи болуға ұмтылуы мүмкін, адами болуға ұмтылуы мүмкін. Бұл жерде адамның не нақты не ойлап тұрғаны белгісіз, бірақ болжауға болады. Машина осы суретке қарау арқылы, мысалы, Байденді сайлау кезінде адамдардың суретіне қарап, осы сайлаушы дауыс беруші кімге дауыс беретін болжаған болатын. Оған қосымша, соңғы кезде өте үлкен серпініс өзгеріс орын алды. Жасанды жерде интеллект абстрактты тапсырмалармен жұмыс істей алмайтын. Оларға нәтиже алу үшін, шешім қабылдату үшін нақты беру керек болатын тапсырын. Мысалы, бұл сурет
Маған авокадо сияқты, авокадо пішіндес орындықты көрсетші деген тапсырыс екен. Жасанды зердеге, жасанды интеллектке авокадо пішіндес авокадоға ұқсаған орындық көрсетші деген тапсырманың нәтижесі. Бұл тапсырма өте бір түрлі қызық тапсырма. Бұл не үшін, бұның бизнес құндылығы қандай емес, осындай түрін көрсетші деген. Енді егер де машинаны жасайтын компания 30-50 жылдан кейін осы телефонды немесе 30 жылдан кейін пайдаланатын құрылғы арқылы украиналық немесе ресейлік құрылғылары, қосалқы құрылғылары бар Мацерати машинасын сатып алғым келеді деп айтсаңыз, онда сол тапсырысыңызды орындап, инженерлер үй тапсырмасы ретінде сол жұмысты дайындап, Шэньчжэньдағы қытайлық зауытқа сіздің сұранысыңызды жіберуі мүмкін. Сол кезде бір-бірімен бәсекелесу, компаниялардың бір-бірімен бәсекелесуі, сайысқа түсуі толықтай иллюзорлы болады. Егер де сіз адамзат пен жасанды интеллекті салыстыратын болсаңыз, машиналар бәріміз 100 жылда бұл бөлмеде болмайды, өледі, кетеді. Ал машиналар, олар өлмейді. Егер де қуатты алынып тұрса, қуат көзіне қосылып тұрса, жанармайы болса, ары қарай жұмыс істейді. Бір слайдты көрсететін болса, осы слайдты көрсететін едім. Егер сіз машина болсаңыз, және бұл өмір, адамзаттың өмірі қандай деген сұраққа жауап, адамзаттың өмірі 31 мың күндей. Сол 31 мың күнді сүріп болғаннан кейін 60 жылдай кейбір әрекет түрлерін жасай алмайтын боласыздар, ал содан кейін ертелі кеш өлесіз. Біз бәріміз адам ретінде менің өмірімнің мәні неде деген сұрақ қоямыз. Егер де машинаға сол сұрақты қойсақ, бұл адам өз ойын, өз пікірін ойлап тапқан жазды ма, жазып қойды ма, жазып қойса, онда өмірінің мәні болды. Егер де оны істемесе, оның өмірінің ешқандай құндылығы болған жоқ. Бұл машина тұрғысынан қарастырса, бұл жердегі бір қулық, сол жағыма қарайтын болсаңыз, how little unique information we can generate over a lifetime, because we read stuff, we watch news, we just consume more or less the same content, and then we die, and жасау бойынша өте аз мөлшерде ақпарат жасаймыз, көп ақпарат қабылдаймыз, жаңалықтар көреміз, өте көп оқимыз, бірақ бірегей болып саналатын ақпаратты шығару өте аз. Өйткені біздің миымыз да көптеген нейрондық байланыс бар. Бала туылған кезде ол қалаған адам болуы мүмкін. Илон Маск, Юрий Гагарин. Өзіңіз таңдаңыз, кез келген адам бола алады. Кез келген мамандықты таңдай алады. Өйткені балалар бір-бірімен бәсеке түспейді, ойнайды. Бір-бірімен менің жалақым жоғары болсын, немесе менің лауазымым жоғары болсын деген сайысқа түспейді. Олар бір ақымақтық боп көрінетін ойын түрлерін жасағысы келеді, және бұл өздерінің сол нейрондық байланыстарының құрылуы үшін өте пайдалы. Өйткені, кім қайшыны жаңағы розеткаға
тықпады. Еш қайсыңыз тықпадыңыз ба? Кішкентай кезіңізде немесе мынау аузыңызға шам салмадыңыз ба? Оны істемесеңіз дұрыс, жақсы. Бірақ менің бір жақын досым бар. Өте физикадан өте қабілетті жігіт, өте флутоник бойынша өте жақсы нәтижелер көрсетеді. Бір-бірімізді кішкентай кезімізден білеміз. Мен оған сұрақ қойдым. Сен физик инженер болуыңды қашан таңдадың, қашан түсіндің, сол болғың келетін, қашан таңдадың деген кезде, есімде ма, біз тоққа қайшыны тыққан кезде бір қызық өзгеріс орын алды. Екі күн бойы электр қуатымыз өшіп қалды үйде. Сол кезде мен осы мамандықты таңдамасамда ойлана бастадым, қызығушылығым туды деп жауап берді. Сол кезде мен маған мен өте қатты қуаттандым, өзіме бір күш кірді деп айтты, бірақ негізінде тоқ ұрған сияқты оны. Сондай бір ақымақтық жасау арқылы менің жолдасым әлемдегі ең жақсы физика маманы болды. Өздеріңіз білсеңіз, бай миллиардер адамдардың көбісі колледжді бітірмеген. Мектепке барамыз, сосын колледж, университетке барамыз. Және бәріміз бірдей боламыз, өйткені жүйе, ол оқу орындарындағы жүйе бәріне бір келкі. Неге? Неге мемлекет? Тек қана Қазақстан, Ресей, Европа, Қытай, Германия емес, неге білім беру жүйесі балаларды, азаматтарды үкіметтің құлына айналдырады? Білімі бар және жұмысын жасайтын тіл алатын тіл алғыш азаматтарға айландырады. Қалай ойлайсыздар? Бар ма? Білетіндеріңіз, өйткені адамдарды жақсы топтастыру керек, адамдарды топқа кіргізу оңай болу керек. Мысалы, мыңдаған адамдар бір ұжымда жұмыс істейтін болса, егер бір-бірмен ұрсатын болса, мысалы, тарихи бір жағдайлар бойынша, немесе тарихты әртүрлі қабылдаса, немесе басқа да мәселелер бойынша өте көп айырмашылықтары болса, оларды бір-бірмен топқа кіргізіп, тиімді түрде жұмыс істеткізу қиын болады. Және сондықтан да үкімет көбінесе шығармашылыққа, адамды креативті етуге, басқаша баламалы бір шешімдерді таңдауға, табуға ынталандырмайды. Бірақ бұл әдіс қазір жұмыс істемейді. Бізге сол креативтілік, шығармашылық тірі қалу үшін керек. Қазір репликатор дәуірі туды. Қытайда Шэньчжэнь қаласы бар. Мен ол жерде 20 жыл болған кезде өте кішкентай бір қала және қаланың ішінде зауыт болатын. Олар телефон шығарады қазір. Телефон қуаттайтын құрылғыны шығарады, машинаны, кез келген затты қазір шығарады. Және егер де көшірмелерді жақсы жасайды, көшірмелерді кез келген сіз жасаған смарт медицина болсын, кез келген сіз жасап шығарған өнім белгілі бір уақыттан кейін Қытайдан көшірмесі шығуы мүмкін. Ал қазір олардың жасайтыны қандай да бір
өнім жасалмасын, оның құндылығы болмайды. Өйткені 50 жыл бұрын екі жағынан да желімденетін жабысатын скотч шығару арқылы миллионерге айналуға болатын еді. Ал қазір инновация бойынша жағдай өзгерді. Әр ай сайын бір компания жаңа өнім ұсынады, инновациялық өнім ұсынады. Жылына бір рет, мысалы, Apple компаниясы сияқты. Егер оны істемесеңіз, онда сіздің ісіңіз бітті. Бірақ инновация жасай алатын, жаңалық, жаңашылық алып келе алатын адамдардың саны аз. Ол жаңағыдай тоққа қайшы тұратын адамдар сияқты. Сізге айтайын дегенім, егер де сіз өзіңізді балалық шағыңызды есіңізге түсірсеңіз, және сіз ақпаратты жай ғана тыңдап қоймай, бірақ сол ақпаратты шынмен шындық па, ол қалай екенін түсіну үшін қызығып бір ақымақтық ойын жасасаңыз, сіз мына тарапта боласыз. Тарап дегеніміз, мен адамдарды екіге бөлемін. Бұлар кубтар. Адамдардың 90% кубтар. Мектепке баратын, оқитын, үйренетін, жұмысында жақсы істейді, бірақ олар креативті емес, олар сізге тосыннан бір жаңалық ашып бермейді. Олар жол да салалайды кез келген. Сюрприз жасай алмайды, тосыннан бір сізді таң қалдыра алмайды. Жол салмасын, бір сарай салмасын, ал сфералар немесе шеңбер адамдар бұл жүйенің ішінде аман қалған балалар. Екі кішкентай бала қимылдай бастайды. Қимылдай бастаған бала мүмкін үлкен адаммен сөйлескеннен кейін, немесе бір кітапты оқығаннан кейін ынталанып қимылдай бастайды, әрекет ете бастайды, және олар сосын қатты дамып кетеді. Мысалы, Илон Маск және басқалар сияқты, олар осы сфера адамдар болатын. Және болашақ, келешек осы сфера сияқты жаңалық аша алатын жүйенің ішінде өзгешеленген адамдар. Ешкім Марсқа бармайды. Ешкім, ешқандай үкімет Марсқа шықпайды, Илон Маск Марсқа барады. Және мына адамды өте көп нәрсеге өзгеріс енгізді. Стив Джобс, мысалы, Стив Джобс бірінші болып осы компьютер, ол былай деді, мына бүкіл бөлмені алатын компьютер сенің қалтаңа сиятындай болу керек деді, солай жасады. Мысалы, бір адам, бір жылдың ішінде бүкіл әлемнің қаржылық жүйесі не істерін білмеді. Өйткені бір адам онлайн бір файлды жариялады, және бұл бүкіл тарихты өзгертті. Шынына келген кезде адамдардың көпшілігі көп уақыт бойы бір нәрсені үйренеді, айтқан нәрсені орындайды, со өмір бойы солай өмір сүреді. Бұл жақсы жаман емес, жақсы да емес, жаман да емес, бірақ шында негізгі факт солай. Қазір бұл адамдар қауіпте деп айтуға болады, оларға қауіп төніп тұру керек. Егер сенің жұмысың алгоритм түрінде сипатталуы мүмкін болса, сенің жасаған жұмысың жай ғана бір қарапайым әрекеттерден тұрса, әрине саған қауіп төніп тұр, жұмыстан айырыласың. Мысалы, сіз ойлауыңыз мүмкін, сіз, мысалы, терапевт болып жұмыс істейсіз, сіз не істейсіз? Сіз келген адамның температурасын өлшейсіз, аузын тамағын көресіз, тағы басқа, тағы басқа. Яғни,
оның орнын, былайша айтқанда, жасанды интеллект баса алады. Терапевт немене істейді? Сені басқа маманға жібереді, яғни хирургқа, тағы басқа маманға жібереді. Немесе, сен денің сау бар кете бер деп, саған рецепт жазып беруі мүмкін бір дәріге. Ал жасанды интеллект оны жап-жақсы жасай алады. Яғни жасанды или интеллект үшін адамдардың барлығы деректер. Деректер дегеніміз жалпы 43.8 терабайт деректер де қарайды. Кейбіреулер азырақ, кейбіреулері көбірек. Сюзен осы туралы айтқан болады, мен биочиппен осы 6 жыл болды өмір сүріп жүргеніме. Бүгін өте көп эксперименттер біз жасадық, былайша айтқанда. Трекинг жасадық, әртүрлі қосымшаларға кірдік, барлық коммуникациялардың барлығын осы ізге түсуді жасауға тырыстық. Белгілі бір девайстарға чип арқылы, мысалы, қол жетім шектеуде мүмкін емес. Барлығымыз бір, біз қауіптеміз деп айтуға болады. 5 жылдан кейін барлығымызға қауіп төнеді. 50 жыл бұрын осы компьютер, осынша көп компьютер бізде болғанда жоқ. Ал қазір біз мынадай әлемде өмір сүреміз. Компьютерлар немесе желілер сіздің әр жасаған әрекетіңіз жөнінде кері байланыс береді. Мысалы, сен бір нәрсені сатып алсаңыз, машина айтады, мынауынан жақсы көреді екен, мынауын ұнатады екен ғой дейді. Сіз бірдеңе жаздыңыз ба, немесе бір пост жаздыңыз ба, сіз сол постта қанша қателік жасадыңыз, қандай қателіктер жасадыңыздар, неме туралы жаздыңыз, сол туралы нәтижесін шығарып, мысалы, ақпаратты бір жерге сіз туралы деректі сақтап қояды. Сенсорлар бүкіл жерде болады. Туалетке барған кезде, мысалы, сенсорлар сізге айтып тұрады, сіз бүгін дұрыс тамақтанбапсыз ғой, бүгін жеген тамағыңыз дұрыс болмапты ғой деген сияқты. Біз сондай әлемге келе жатырмыз. Біздің мәдени қабаттарымыз өзгеріп кетті. 2 ғасыр бұрын адамдар бір-бір кездескен кезге қалпақтарын шешіп, бір-біріне сәлемдесетін. Ал қазіргі кезде бір жас біреуді көрсең, оның құлағында наушник болса, егер құлағынан наушникті алса, сен үшін ол өте маңызды адам деген, сен ол үшін өте маңызды адам дегенді білдіреді. Еткені көп жағдайда о, жастар наушникті құлағынан да алмайды, өзіне таныс адамды көрсе. Ал егер ол наушникті құлағынан алып, саған қараса, сен ол үшін өте маңызды рөл атқарасың дегенді білдіреді. Менің айтайын дегенім, адамдар мінез құлқы болады, жасанды интеллекті ол адамға қараған кезде көп нәрсені біледі. Яғни ол адам, қандай адам, мінез құлқы қандай, ол қандай музыканы тыңдайды, және соған байланысты, соның барлығы жазылады да сақталады. Мен белгілі бір уақыттан кейін мен өзім үшін өте түсінікті боламын. Яғни мен спортзалға бардым бір күні. Және сол спортзалға барған күні бір нәрсе дұрыс болмайтынын алдын ала болжай алдым. Яғни осы чип арқылы мен өзімнің әрекеттерімді болжай алатын болдым, былайша айтқанда. Барлығын болжай алуға болады, бірақ оның дәлдігі енді әртүрлі болады. Бұл цифрлық ұғым өте маңызды, өйткені әр адам компанияда болжан алады. In 1992, жылы 1 миллион интернет қолданушылары болған. Ал 2030-ға дейін 500 миллиард болады. Қараңыздар, 30 жыл бұрын 1 миллион интернет қолданушысы болған. Ал 2030-да 500 миллиард болады. Бұл қандай өзгеріс? Яғни қазіргі кезде бұрын қолданушылар деп айтатымыз ойға, бірақ қолданушы деген терминнің өзі дұрыс емес, өйткені біз қазір қолданушы емес, біз белгілі бір былайша айтқанда жүйеге қосылған сенсорларымыз деп айтуға болады, және біз осы өзіміз қосылған жүйені өзіміз басқара алмаймыз.
Сіз алдыңғы нәрсені мұқият тыңдасаңыз, сіз оны түсінген шығарсыздар, мен әдей жасадым бұл суретті. Адамның әрекеттері, былайша айтқанда, өте примитивті. Біз барлығын болжай аламыз. Сіз мектепке барасыз, белгілі бір уақыт боласыз, сол жұмыста, немесе мектепте, немесе оқу орнында, белгілі бір кітаптарды оқисыз, белгілі бір кітаптарды оқымайсыз, бір саяси жаңалықтарды тыңдайсыз, немесе көресіз, немесе көрмейсіз. Сіз балаларыңыздың болған қалайсыз, немесе қаламайсыз. Сіз вакцинаны дұрыс деп есептейсіз, немесе есептемейсіз. Оның барлығын болжауға болады. Бұл деректер барлығы жөнінде бар. Бұл деректерді бізден басқа барлығы біледі. Көптеген компаниялар сен әйелің немесе күйеуіңе көзіне шөп саласың ба, жоқ па, оны білгісі келеді. Қазіргі кезде енді тіпті отбасының ұғымы да өзгеріп жатыр. Техникалық білім беру және бигдатаның рөлі өте маңызды. Қазіргі кезде ауа райы болжамдар туралы айтатын болсақ, атмосфералық қысым және әртүрлі паттерндар туралы айтатын болсақ, ыстық ағындары, суық ағындары қалай бір-бірімен әрекеттесетінін білеміз. Бірақ біз енді барлығын білеміз деп айта алмаймыз, бірақ көп нәрсені болжай аламыз. Эдвард Сноуден айтқан болатын көптеген адамдар осылай болады деп. Не себепті барлығына цифрлық клондарды жасау керек қаз қоғамда? Қалай толығымен, барлығымен, барлығына осы ізіне түсу орын алып жатыр деп генге қалай келдік? Неге соған келе жатырмыз? Дәл сондай жүйе болайын деп тұр, яғни барлығына артынан ізіне түседі. Қараңыздар, интернетті бірінші қолданған кімдер? Ол студенттер және, яғни оқушылар және әскери адамдар. Ақышта осы MIT жасалған болатын. Интернеттің бірінші қолданушылары өте, былайша айтқанда, ақылды болған. Олар информатика бойынша, математика бойынша өздерінің дәрежелері болған, оларға ештеңе сату мүмкін емес еді. Яғни, Microsoft осы үшін жылдар бойы күресті. Мысал, бірінші интернет қолданушыларына бірдеңе сату керек болсаң, сен оларға ештеңе сата алмайсың. Сен қызмет сатқын келсе, бізге керек жоқ дейді. Бизнестардың көпшілігі содаңен ойлады. Бизнес модельдер интернетте жұмыс істемейді екен, дәстүрлі бизнес модельдер жұмыс істемейді. Содан кейін бұл жерде бағдарламаларды жасаушылар, олар бағдарламаларды тегін бере бастады. Тегін бере бастады және 30 күнге сен өнімді аласың, 30 күннен кейін, былайша айтқанда, 30 күннен кейін не оны сатып аласың, немесе оның сол осы тегін нұсқасын пайдалана бересің. Компания, былайша айтқанда, осы қосымша арқылы, немесе бағдарлама арқылы сіздің ізіңізге түседі. Сөнген, былайша айтқанда, сіз осы өнімді сатып алған жоқпын. Содыңген, осы өнімді жасаған адам ойлайды, осы өнімді жасаған өнеркәсіп, немесе сон жасаған баяғы үйім ойлайды. Не себеп сен сатып алған жоқсың? Мен сен сатып алдыру үшін не істеуім керек? Қай жерде мен қателік істедім? Сондықтан қазіргі кезде барлығының ізінде деп айтуға болады. Әр кімнің артынан деректер. Мына жерде енді өте қарапайым мысал ретінде көрсеткен. Өте көп әрекеттер жасалады, күнделікті әрекеттеріміз, мысал, төрттен бастап, кешкі төрттен бастап, сен серуенге шығасың, телефонмен сөйлесесің, телефонда отырасың, маркетинг маманы болатын болсаң, сен көп нәрсені біле аласың осыдан. Психология.
Компьютер сенің психологиялық жай-күйің жөнінде болжамдар жасайлады, бірақ әрине қателіктер бар, бірақ дегенмен қашан сен машина сатып аласың, қашан сен белгілі бір партияға дауыс бересің, қашан отбасын құрасың, сол сияқты нәрселерге өте жақсы болжам жасай алады. Қай адамдар жалға ақша төлей алады, қайсы төлей алмайды. Мысалы, қайсы кредит алса төлейді, қайсы кредит алмаса төлей алмайды. Сондай ақпаратқа шейін болжам жасай алады. Ал банктер үшін, мысалы, өте маңызды ақпарат бұл. Ал енді мұнайды өндіру туралы айтатын болсақ, бұнда да жасанды интеллект қолдана алады. Спутниктен қарайтын болсақ, мына жерде мұнай осы жерде бар деп айталады, яғни болжамдар жасалады. Сонымен қатар маркетинг үшін қолданады. Бірақ маркетинг туралы айтатын болсақ, қарапайым сөздермен айтатын болсақ, барлығы осы адамды біледі деп ойлаймын, иә? Білетін шығарсыңдар осы адамды, барлықтарыңыз білесіздер деген үмітте. Егер көрмесеңіздер, міндетті түрде көріңіздер. Бір нәрсені сатып алған кезде, компания сатқысы келген нәрсені сатып аласыз. Сіз өзіңіз сатып алғыңыз келген нәрсені емес, сол компания сізге сатқысы келген нәрсені сатып аласыз. Бірақ шынына келген кезде, ешкім мынау туралы ойланғысы келмейді. Көптеген компаниялар, миллиард кірісі бар компаниялар. Жаңа стартапта, былайша айтқанда, олардың өнімдері де жоқ. Стартаптарда, өйткені қазіргі кездегі негізгі өнім, басқа біреудің өнімін, басқа неғұрлым көп адамға қалай сату керек, соны білсең, соны үйретсең, соны жасасаң, сенің өнімің сол болады. Былайша айтқанда, көптеген стартаптар, неғұрлым көбірек нәрсені сатып алуға итермелеуге негізделеді. Осы цифрлық құралдар бар, уақытым өте аз, әрине осы туралы мен барлығын айта алмаймын. Қазір өте көп жұмыс орындары қысқарады. Мен бір математикамен айналысқам. Әлемде 20 миллион такси және Uber таксиінің жүргізушілер бар. 20 миллион адам, яғни Uber-дің жүргізушілері. Ал ертең жүргізуші жоқ, машиналар пайда болған кезде, көлікке жүргізуші қажет болған кезде, сол 20 миллион адам қайда кетеді? Курьер болып жұмыс істейтін адамдаршы, олар жайғана тауарларды жеткізеді. Ал осы автономды жүргізушісі жоқ, машиналар өздері жеткізетін болса тауарларды, олар қайда кетеді? Нау көліктердің шасси, бұны ешқандай инженер емес, бұны жасанды интеллект жасаған. Мынау McKinsey-дің жасаған кестесі. Бұл енді пандемияға байланысты өзгерістер болуы мүмкін, бірақ дегенмен осы зерттеуге негізделетін болса, компанияның 23% ғана адамдарды қысқартпайды дейді. COVID бұл жерде ең негізгі триггер деп айтуға болады, және қазіргі кезде бұл көп кездесетін слайд. Мына жерде мен енді көп нәрсені көрсеткен жоқпын, осы клондалған азық түлік және әскери клондалған азық түлік жұмыс орындарына қалай байланысы бар. Мен біраз математикалық есептеулер жасадым. Мына жерде қараңыздар. Осы ауыл шаруашылығына келетін болсақ, сиырды, мысалы, сиырды не үшін? Сиырды сойып, оның етін пайдаланамыз, ол етінен тамақ жасаймыз, ол сиырларды өсіру үшін адамдар қажет, олардың шөптер керек, шөптерді өсіру үшін адамдар керек. Былайша айтқанда, оған өте көп адам еңбек етеді. Әрине, осы шынайы сиырдан шыққан тамақты жесек, соның етін жесек, әрине ол өте жақсы.
Осы планетада тұратын адамдардың 26% өздерінің жұмысынан айырылу қаупінде тұр. Өйткені жасанды интеллектке байланысты, өйткені әртүрлі жасанды тамақтар, азық-түліктер, барлық мүмкіндіктер бар. Маккензидің болжауы бойынша 2030 жылға дейін 800 миллион жұмыс орындары жоғалады. Мен тіпті миллиард жұмыс орны жоғалады деп ойлаймын. Мен мына видеоны көрсетпей ақ қояйын. Илон Масктың осы нейробайланыстармен жасаған эксперименті, мына жерде маймыл ойын ойнап жатыр, бірақ та ол ештеңе көріп тұрған жоқ, ол жасанды интеллекттің экспансиясын біреу тоқтатпаса, ол ары қарай өсіп дамып береді. Біз қазір қандай таңдау жасай аламыз? Қазіргі кезде біз қалай, былайша айтқанда, бұл жерде маймыл не себепті қолына таяқшаны алды, соны түсінуіміз керек. Біз төртінші тіршілікке айналуымыз керек. Машина мен адамның арасындағы тіршілік түріне айналуымыз керек. Бірақ ол біздің шартымызбен, біздің қалауымызбен болу керек. Өйткені біз өзіміздің шарттарымызбен, өзіміздің қалауымызбен жасамайтын болсақ, міндетті түрде біз сол төртінші тіршілікке айналамыз, бірақ та ол мүлдем басқа, біз қаламаған деңгейде болуы мүмкін. Өте қазір осы жасанды интеллекттің әртүрлі түрлері бар, ол тар жасанды интеллект, жалпылама жасанды интеллект және супер жасанды супер интеллект. Қазір кезде жаңа. Қазір мына жердеміз деп айтуға болады. Енді біз қалай тіршілік ретінде қаламыз білмеймін. Өйткені мен геймер болатын. Мен өзімнің бірінші бизнесімді бастамас бұрын геймер болатынмын. Ойын ретінде қарайтынмын. Өмірге математика қарайтын болсақ, адамның өмірі 700800 сағат. Және оның 233000-ын ұйықтаймыз. Көп нәрсені үйренеміз, онда әрекет жасамаймыз. Содан кейін 60 жастан асқан кезде тағы да әрекет жасамаймыз. Біз өзіміздің, яғни, тәжірибемізбен бөлісеміз. Біз революция жасамаймыз 60-тан кейін. Яғни 19000 күн бар бізде. Белгілі бір белсенді әрекеттер жасауға болады. 19000 күніміз бар. Машиналар бұны біледі. Сондықтан олар машиналар өздерінің жасаған нәрсенің әр әрекетін жазып отырады. Чегевараны білесіздер деген үміттен, егер ешқандай кедергісі жоқ жолды тапсаңыз, ол ешқайда сізді апармайды деп айтқан болатын. Үлкен рахмет сіз назар қойып тыңдағандарыңыз үшін. Тағы сұрақтарыңыз бар ма? Я сұрақтарыңызға жауап беруге дайымын. Үлкен рахмет. Менің бірнеше сұрағым бар. Бірінші сұрақ, сіз адамдарды болжауға болады, адамдарды болжау оңай деп айттыңыз. Менің ойымша, Валлидің бір ғаламы сияқты біз отырмыз, біз ешқандай шешім қабылдамаймыз, барлығы түсінікті, барлығын барлығы біледі. Осындай болашақ бізді күтеді дегенге көзіңіз жете ме? Осылай сияқты қой сіздің айтуыңызға қарағанда. Екінші сұрақ, сіз адамдарды екі категорияға бөлім деп айттыңыз, кубтар және сфералар. Алдыңғы спикер Эрик Кин, егер мен қателеспесем, Илон Маск, Марк Цукерберг сияқты адамдарды шектеу керек деп айтқан болатын. Мен орыс тілінде сөйлесем шеңетпеймін? Орыс тілінде жауап беруге тұрсам, екінші тезеспен мен мүлде келіспеймін, өйткені мен инженер ретінде айтып тұрмын, инженерлік білімі бар адам ретінде сөйлеймін.
өздер ештеңеге жетпеген адамдар, қасында бір нәрсеге жетіп атырған адамдарды оны жындандырады. Илон Маск біздің ғаламшарымыздың халқының жартысын жындандырады. Үйткені ол өзінің ойына келген, кез келген нәрсені жүзеге асырады. Қоғам, былайша айтқанда, өзін алға жетелейтін адамдарды шектеуге тырысады. 13-14-15-ші ғасырды өмірді естеріңізге түсіріңіздерші, яғни сұлу әйелдерді жағып жүретін, өртеп жүретін, жағын сұлу болған үшін. Естеріңізде ме, орта ғасырларда Галилейді де өртеп жүрген, Джордано Бруно, Коперник, бізде Коперниктардың өздері бар, біз оларды өртемейміз, бірақ та жаса осындай әлеуметтік желде оларды керісінше шектеп, оларды сынағанды жақсы көреміз. Инноваторлар өте аз, оларды керісінше күту керек. Олар өнер адамдар сияқты, оларды күту керек. Суретшілердің проблемасы неде? Олар суретті әдемі етіп салады, бірақ та оны оған тәнті болып қарайтын адамдар олар үшін маңызды. Ван Гог кестеріңізде ма? Ол өлгеннен кейін ғана оның суреттерін бағалай бастады. Инноваторларда да дәл солай. Инноватор өлгеннен кейін біз оған ескерткіш қоямын. Мен мүлдем келіспеймін. Ешкімді шектеудің қажеті жоқ, және оған ықпал етудің де қажеті жоқ. Әрине, қоғам және жүйе оларды шектейді бәрібір. Бірінші сұрақ. Бірінші сұраққа келетін болсақ, біз барлығы шешім біз үшін қабылдайтын қоғамда өмір сүреміз бе деп сұрадыңыз ғой. Біз қазір сол өмірде сүріп жатырмыз, сол қоғамда өмір сүріп жатырмыз. Енді өзімнің субъективті пікірім, адамзат 100% деп алайтын болсақ, және сол 100%-дан желіге қолжетімділігі жоқ адамдарды алып тастасақ, интернетке қолжетімділігі бар адамдар, теледидарға қолжетімділігі бар адамдардың 10% еркін адам. Маған бір футболка керек болса, мен бір футболка ғана сатып аламын. Қосымыз ештеңе сатып алмаймын. Мен әдемі ақ футболка ғана сатып аламын. Ештеңе жазу маған қажет емес. Прада тағы басқа бір деңе жазу маған қажет жоқ. Және бізде де ондай адамдар бар. Яғни сіз өзіңізге керек, сол керек нәрсені сатып аласыздар. Маркетингтің артынан жүгірмейсіз. Осындай вакцинация үшін бе, қарсы ма, оған қарамайсыз. Сіз өзіңізге қажетті зерттеулерді қарайсыз, соған байланысты шешім қабылдайсыз. Ең маңыздысы сол еркін адамдардың 10% проактивті адамдар, олар әрекет етеді. Қалған 90% олар сол 10%-ді былайша айтқанда 10% өсектеп отырады былайша айтқанда. Өздері әрекет жасамайды. Өйткені көп адамдар сын айтқысы келеді, бірақ өздері жауапкершілікті мойнына алғысы келмейді. Мен діни конфессиялардың өкілдерімен мен өте қатты дауласамын. Әрине, діндер қажет. Өйткені адамдар да қорқыныш бар. Мен өзім үшін айтайын, мен өлемін, ешқандай реинкарнация болмайды, мен қайтадан тірілмеймін. Бәрі иллюзия. Ал егер сен ертеңгі күнге сенімділікті бермесең, уақытты өлшемейді деп айтады. Біз өлеміз барлығымыз, 19 мың күннің ғана бар. Бірақ адамдарды тыныштарғандардың қажет етеді. Осылай, сондықтан біз қазір сол өлем. 1984 деген Джон Орвелдің кітабы бар ғой. Қазір 70% жүзеге асты деп айтуға болады. Сұрақтар бар ма? Уақытым қалды ма, қалмады ма? Соңғы бір сұрақ. Өте қысқа бір сұрақ қойсаңыз болды. Сен чипің бар адамсыз. Қазіргі кезде вакцинацияда чип болуы мүмкін, чипирование болуы мүмкін деген адамдар қорқынышына қалай қарайсыз, және инъекция арқылы осы чипті енгізуге болады деген
Қалай қарайсыз? Чип туралы айтатын болсақ, неміс бір дәргері Твиттерда әзіл айтқан болатын. Ол былай деп айтты. Прививкадағы чиптан немнеге қорқасыз? Мен дантистпін ғой. Біз 20 жыл бойы сіздерге чип жасап жүрміз ғой. Біз сіздердің ойларыңызды оқимыз. Бұл керемет емес пе? Біз сіздерге айтқан жоқ. Біз чиптік енгіздік. Сіздердің тістеріңіз, тістергеріне өміріне бір рет болсаң келесіз ғой деп. Ал инженерлік жағынан қарайтын болсақ, чипті инъекция арқылы кіргізу мүмкін емес. Өйткен чипқа батарейка керек. Және менің чипімді дәл солай. Егер сен оны NFC кеңістігіне кіргізсен ғана жұмыс істейді, оған батарейка керек. Қысқа жауап, укол арқылы, инъекция арқылы енгізу мүмкін емес. Ондай кішкентай чиптар жоқ. Әрине, оны енгізуге болады, бірақ онда ештеңе, былайша айтқанда, кіргіз алмайсың, жаза алмайсың, одан қорқудың қажеті жоқ. Адамдар чиптар сені басқара алады деп үгінді. Егер сен айпадты, мысалы, ағаштың тесігіне салып, ағашты айпадты басқарады деп ойлау сияқты. Ол мүмкін емес, бізде сым жоқ. Илон Маск осыны тексерген болатын, және 2.5 сантиметрлік чип арқылы онда осы маймыл бір нәрсе жасай алады. Онда хирургиялық операция жасалған осы маймылға сол чип солай енгізілген. Ол 2.5 сантиметр. Үлкен рахмет, ол мүмкін емес, ол вакцинация арқылы чипті енгізе алады деген мүлдем ақылға сыймайды.